Саламатсыздар ма, Азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады. Бүгінгі басты тақырыптарымыз. Ресей соты оппозиционердің ісін қайта қарай бастады. Германияда антитеррористік операция өтті. Пан Ги Мун оңтүстік Корея президенті сайлауына түспейтінін айтты. Ресей соты оппозиция жетекшісі Алексей Навальныйдың ісін қайта қарай бастады. Навальныйды және онымен бірге істі болған тағы бір азаматты сотқа мәжбүрлеп әкелген. Киров облысындағы Ленин аудандық соты Кировлес ісі бойынша сотталған Алексей Навальный мен Петр Офицеровтың ісін қайта қарауға кірісті. Тергеушілер болжамынша Навальный Киров облысы губернаторының кеңесшісі болған кезінде кәсіпкер Офицеровпен бірге 10 мың текше метр ағаш ұрлаған. Одан мемлекетке 16 миллион рубль шығын келген. Алексей Навальный мен Петр Офицеров өздеріне таққан айыпты мойындамайды. Оппозиционер бұл істің саяси астары бар екенін айтады. Киров соты 2013 жылы осы айып бойынша Навальныйды 5 жылға, Офицеровты 4 жылға соттаған. Кейін үкімі шартты жазаға ауыстырылған. Навальный мен Офицеров бұл үкімге байланысты Европадағы адам құқығы жөніндегі сот қарызданып, ол шағымдары орындалған. Былтыр қарашада жоғарғы сот олардың ісін қайта қарауға жіберген. Германияның Гессен федеральдық аймағы полициясы сәрсенбі күні таңертен антитеррористік операция өткізді. Тінтугеліккен орындардың арасында мешіттер де бар. Полицияның қаруларынай жасағы майындағы Франкфурт, Офенбах және Физбаден сияқты бірнеше қаладағы 54 нысанды тінтті. Тінтуге мешіттер, пәтерлер мен офистерде шыраған. Неміс полициясы құрамында жастары 16 мен 46 аралығындағы 15 мүшесі бар қарулы террористік ұйымға қарсы операция өткізіп жатыр. Арасында 2015 жылы отанында музейде теракт жасады деген күдікпен ұсталған Тунис азаматы да бар. Гессен аймағының ішкі істер министрі бұл шара исламшылдарға әр істерінде бағып отырмыз деген ескерту дейді. Бұдан бұрын Берлинде терроризм күдігін еленген 3 адам ұсталған. Полиция олар Сирия мен Ирактағы ислам мемлекеті экстремистік ұйымымен байланыстары бар азаматтар деп біледі. Берлинде 2016 жылы желтоқсанда 24 жастағы тунистік босқын жүк көлігімен рождестволық жәрмеңкеге шабуыл жасап 12 адамды мерт еткен. Біріккен ұлттар ұйымының бұрынғы бас хатшысы Пан Ги Мун оңтүстік Корея президентіне үміткер болмаймын деп мәлімдеді. Ол мұны парламентте өткен баспасөз мәслихатында жария етті. Пан Ги Мун президент болу арқылы Корея саясатын өзгертемін және елді бірлікке келтіремін деген ойынан бас тартқанын айтады. Кейбір саяси топтардың шектеулі және өзімшіл істерінен қатты көңілім қалды. Олармен әріптес болудан қайыр жоқ деген ойға келдім, дейді Пан Ги Мун. Былтыр 90-да бірнеше ақпарат құралдар Пан Ги Мун елдің сыртқы істер министрі болып тұрған кезде пара алған деп жазған. Бірақ саясаткер оны жоққа шығарған. Биыл қаңтарда ақшта Пан Ги Мунның ағасы мен немере інісі жемқорлық дауына іліккен. Отанымды шын жақсы көретініме және ниетіме енді сену қиын. Ақпарат құралдарындағы ойдан шығарылған мақалаларым маған және жақындарым ғана емес, мен 10 жыл басқарған Біріккен ұлттар ұйымының беделіне де нұқсан келтірді, деді Пан Ги Мун. Ол оңтүстік Кореядағы президент сайлауына қатысуы мүмкін екенін былтыр 90-да хабарлаған. Пан Ги Мун Біріккен ұлттар ұйымын басқарған тәжірибем пайдалы болса, еліме қызмет етуге әзірмін деген. Оңтүстік Кореяда өткен жылдың соңынан бері коррупцияға байланысты жанжал болып жатыр. Ел парламенті президент Пак Кын Хёға импичмент жариялап, міндетін премьер-министрге жүктеген. Apple компаниясы 2016 жылдың ақырғы 90-ындағы табысы рекордтық деңгейге жеткенін хабарлады. Компания 3 ай ішінде 78 миллиард 500 миллион доллар тапқан. Компания дерегінше 2016 жылдың ақырғы 90-ында 78 миллион iPhone сатқан. Бұл одан бір жыл бұрынғыға қарағанда 4 миллионға артық. Apple компаниясы Pokemon Go және Super Mario Run сияқты ойындар арқасында әртүрлі сервистер табысы да 18%-ға артқаны мәлімдеді. Компания былтырғы ақырғы 90-ындағы табысы жайлы есебін жариялай сала, акцияларының құны 3%-ға қымбаттап кетті. Сәрсен бүгінгі халықаралық хабарлар еті осындай болды. Тауыз үскөнші, күн жақсы.